Соңғы 2,5 жылда Сырдария ауданында орналасқан мұнай компанияларының өндірістік аймақтарында жазатайым оқиғалардың салдарынан 21 адам қаза болған. Аудан прокуратурасы осындай қайғылы жағдайлардың алдын алып, алдағы уақытта жол бермеу үшін жедел мәжіліс өткізді. Еңбек қызметіне байланысты жазатайым оқиғалар кезінде зардап шеккендер саны азаяр емес. Сырдария ауданындағы өндірістік аймақтарда соңғы 2,5 жылда 21 адам қаза болса, 20 жұмысшы ауыр дене жарақатын алған. 2022-де 8, 2023-де 9, 24-дің 5 айында 4. Ауыр дене жарақатымен медициналық ұйымдарға 20 адам жүгінген. 2022 жылы 5-еу, 2023 жылы 11, 2024-дің 5 айында 4-еу. Көбінесе нефтехсервис, Саутсойл, Бастау, технология, Алем Ойл, Бүркіт, Диас күзет, өндіріс орындарында жазатайым оқиғалар салдарынан адам өлу деректері орын алған. Мұнай компанияларында орын алған жазатайым жағдайларға өндіріс орындарының қашықта орналасуы басты себеп дейді жауаптылар. Қызметкерлердің денсаулығы сыр беріп, немесе жұмыс барысында орын алған келеңсіздік кезінде аудандық емханаға жету үшін 5-6 сағат уақыт кетеді екен. Бізге егер мүмкіншілік болса, мемлекет тарапынан сол жерге жедел жәрдем станциясы керек, сотый километрге, егер полиция бөлімі ашылса, қасымызда дежурный болса да жедел жәрдем керек бізге. Қаладан өткені келмейді, неден повороттан ғана күтіп алады қаланыкі. Реаниматолог мамандар керек, біз жеке медициналық мекемелермен бәріміздің келісім шартымыз бар, бірақ жаңағыдай жоғарғы дәрежелі маманды реанимациялық нелер, процедура, машиналар, ондайлар сирек бізде. Қаладан ондай келем дегенше, енді адамымыз кетіп қалады. Жалпы қазір кезде талдау көрсеткенде, бұл жұмыс берушілер тарапынан әрбір жеке медициналық компаниялармен шарттарға отырған. Яғни жеке медициналық компанияларда олардың медициналық сақтандыру жағдайларына да тиісті жауапкершіліктер де болу керек. Енді жаңа бұл жерде полиция пункттерін ашу, медициналық пункттерін қамтамасыз ету жөніндегі мәселелер қолды. Бұл мәселеде уәкілетті органдардың алдында қойылып, одан шешу жолдарын қарастырамыз. Негізінде жұмыс беруші компаниялар қазіргі кезде олар өздері жеке компаниялармен, медициналық компаниялармен шартқа отырғаннан кейін сол шарттың ішінде де белгілеп кету керек қой, қандай мамандар керек, реаниматолог, өкінішке орай жаңа бұл сұраққа олар жауап бере алмады. Жазатайым жағдайлардың негізгі себептерін зерделеген құзыретті органдар мұнай компанияларының медициналық қауіпсіздіктерін қайта қарайтын болды. Гүлия Шекова, Айбек Қаржаубай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.